Елбасы тапсырмасының тағы бірі ет экспортын еселей түсу. 2016 жылға дейін жылына 60 мың тонна ет сырт мемлекеттерге жіберілуі тиіс. Алматы облысы осы орайда істі мықтап қолға алды. Қазір өңір бойынша 137 мал бордақылау алаңы мен 148 мал сою пункттері жұмыс істеп тұр. Жуырда тағы біреуі ашылды. Нарынқол ауылында 400 ірі қараға арналған мал бордақылау кешені жұмысын бастады. Сырттай қарағанда бұл мал қораға ұқсамайды. Әйнек орнына жарғақ қағаз ұсталған жылыжай іспетті. Кешеннің ерекшелігі де осында. Пленкадан өткен күн сәулесі қорашын жылы ұстауға сеп. Астына еден төселген, арқасынан күн сәулесі өтетін зеңгі баба тұқымы етті де тез жинайды. Тағы бір айтарлығы, бордақылауға алынған мал асыл тұқымды емес, жергілікті Алатау сиырлар. Бабын тапсаң, бұл тұқымнан да көп пайда көресің дейді шаруа. Шетелден барып, $5000, $7000 асыл малдар алып келудің менше оның артық шығындардың қажеті жоқ. Өйткені, мынау өзімізде, мынау жай қарапайым сиырдан дүниеге келген бұзау. Мынау 7 айлық. Салмағы 300-ден асады. Қазіргі тірі салмағы. Мынау 2 жасында бізге өнім береді. Әсілінде сиыр 3 жасында қашу керек. 3 жыл күту керек. Ал бұны күтпесің, 1 жылдан кейін өнімін аласың. Мемлекеттік сыбаға бағдарламасы бойынша шаруа 7 жылға 15 миллион теңге несие алған. Бұзау сатып алып, қазір жемдеп жатыр. Малға беретін жем шөпті де қожалық өз өндіреді. Арнайы қондырғылар орнатылған. Жоспарда кешен аумағын кеңейтіп, мал сою пунктін ашу қарастырылған. Шаруаның тәжірибесі ауыл азаматтарына үлгі. Біздің қорларымыз енді бұндай деп айтамыз. Енді осы кісіден бастап үлгі алып, енді осын сасақ па деп жаңағы жоспар құрып, жаңағы алдыға ұмтылып жатырық. Жаңағы сыбаға бағдарламасы жақсы болып жатыр. Соны бізде кірсек ба дегендей жаңа ниет қылып жатыр осы кісіге қарап. Жыл соңына дейін қожалық 40 тоннаға жуық ет сатпақ. Ал жалпы Алматы облысы былтыр 293 мың тоннадан артық ет өндірсе, оның 10%-ға жуығын экспортқа шығарды. Биыл өңірде 300 мың тонна ет алу жоспарланған. Данияр Болысбекұлы, Мұрат Қазтұрғанов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысынан.